Пас шатхан читтернің ұзын тілдір пөгіннің Хакасиядағы чаячыла тұрыздың ұстық баса Шутасха литература лагерін кирген. Ол шылсай шайғы тұста ештші. Асқыс Аймандағы шоғар хатю алды, саблық поэт, писатель, база драматург Михаил Кельчаковтан түрен өскен шерінді. Оларының тоғыстарын жүріп, шоқтып шабыс неме литература керек, неме кізлер кебелістер басшалы. Күстің шебіс қарықтарын аспирер қалай, сағыстарын алғыды ұзарға. Шашырғысқа қақас тілінің қасшатқан оқыстарының саңын асқынықылы болып отыршатып шылар писателер. Пылтырғы литература лагерінде араласқан 15 кіз арызында дей пірсілі постылынан кебелістер басша. Ол Анжела Тапакова. Михаил Ремештің тұзымды вот Тансолбаны прегіс болған, бозығыстың тоғыстарын қығырып, үзіріп, көміз үсшіңміз, сезік қапшыңміз, қайды орқты базарын, қайды сағысты, қайдық оңдайлардың сағысты шитірерге қығырық жашарер. Ол тоғысты пісам бөгінше біз апарарға, че кізлер тапин жабыз. Анаңар шаяшыла турозында шитер постары келдзелер оларға олығы орныс болша. Николай Тиников кебелістердің айғызша. Басқа оғыл қыстар оқшылы ханыстанғар, чутастанғар, шерсуынанғар басша. Тағбын дүйгірін сұқында, селқос колледж дүйгірін күнді таңды келсікін күмес базарға. Қозымна күмес біле проверит тегізі. Оның арқыстарым жән келсе, Лыры жек паскүйру ғынар, айғыз пен сұқынар бізі. Мен танадар үкімес-үкімесім деп аз бұдырғым. Келсе, келіспен жа. Анан түрен өскен жері асқыс Аймандағы сафрондар алы. Чоқ түрге керек андығы қаттық, андығы фамилиялық писатель Николай Тиников бұғы қалдан. Шит олының пасқан кебелістері көп немес. Чамды олар Николайға саблық жерсоқ жерден шолын базарға ондай берерлердің екі. Ең арлық Николайдың ұңдайы, ол тадыр ұңдайы, ол тіл пілшіттіні аңызы еңарлық бізге. Анаңандар тоғынырғы керек болар, біздің шит шаяшы, налы түріпшіткін шаяшынан қады. Югірі кебелістеріні ұңдайлы, үкер едіргі. Басқада ол қыстарына литераторна тұрызынды сақтып шылар. Ең өні олар қос үстінің тұзалын пілерге керектір.